Әдемі, әдемі, әдемі. Сәлем, сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Ең алдымен лайк басып отырыңыздар. Бізге тіркелуді ұмытпаңыздар. Біз ютубта бірнеше күн жоқ болып кеттік бір себептермен. Сіздер үшін қайтадан түсіруді бастадық. Бізді қолдауды ұмытпаңыздар. Мен екі қызға бір ұсыныс жасағым келіп отыр. Ұсыныс жасағанда, кеше өздері айтып жүреді, қазір тиктокта бір тренд жүріп жатыр деп, сол ойынды ойнап көрейікші деп. Ол жай ғана әзіл ретінде, ойын ретінде түсірілетін болады. Сол себепті біздің айтарымыз: ең алдынан ата аналарыңыздан рұқсат сұраңыздар, көрсек бола ма, болмай ма деген сияқты. Бірақ бұл әзіл ретінде түсіріледі. Қыздар мені тыңдап отыр ма, білмеймін даже. Әйтеуір екеуін түсіріп отырмын. Екеуі екі құлақтарын, наушниктарын тағып алыпты, телефонның ішіне кіріп кеткен. Көркем, Әдемі. Ау. Мен естіп отырсыңдар ма? Жоқ. Бағанадан бері мен сендер түсіріп отырмын. Қанша күн болды ютубты видео салмай кеттік. Мен деген сөйлей алмай қалдым ғой, даже сөйлеуді ұмытып қалыппын ғой уже камераға. Сол бүгін видео түсірмейміз ба дейін деп отырмын. Сендер кеше айтып жүр едіңдер ғой, естеріңде ма, тиктокта бір тренд шықты деп? Красная дверь, желтая дверь ма? Иә. Давайте соны түсірейік. «Красная дверь, желтая дверь» деген бір ойын бар екен. Соны түсіріп, эксперимент жасап көрейік деп жатыр қыздар. Кеше айтып еді, кеше де қол тимей кетті. Асылым қанша күн ауырды, ауылға бардық, тағы да бір жұмыстарымыз болды, иә, бәрі қалып қалды. Одан ютуб қалып қалды, достар, бізде. Сонымен түсіреміз ба, не істейміз? Иә, түсіреміз. Әдемі, сен ше? Түсіреміз. Не көріп отырсыңдар? Мен көріп қалдым. Телефоның өшіп қалды ма? Әдемі, сен ше? Мен көшпедім, ютуб көріп отырмын. Менің жанымда Асылым отыр, Нұрәли отыр, бәріміз отырмыз. Ал бастап көрейік. Ал, қыздар. Бастаймыз, давай, бастаймыз. Атты. Қалай түсіреді оны? Мына мен, әдем алдыма жатады. Мен қазір Ал біз, достар, бастап көрейін деп жатырмыз. Светті өшір деді, өшірдік. Қолыңды көтер, осында тұр. Ал, баста. Красная дверь, желтая дверь. Қандай есікті көріп тұрсың? Көрсең, қолыңды ақырын түсір. Красная дверь, желтая дверь. Қай есікті көріп тұрсың? Көрсең, қолыңды түсір. Қолын түсіріп жатыр. Көре ма сонда? Сен қандай түсті есік көріп тұрсың? Қызыл. Ар жағынан сыбырлаған нелер шыға ма? Жоқ. Асылым, тоқта, не дейді? Сыбырлаған ештеңе шықпайды дейді. Көрінбейді ғой, значит, иә. Сенің жаныңда қара адам тұр ма? Көркем, Асылым, тоқташы. Есікті аш. Аштым. Миықтан қандай ерекше заттар көріп тұрсың? Сағаттар. Не қылды? Сағат көрсе, не болады? Сағат көрсе, сол өмірде қалып қалады, мам. Ой, өтірік шығар. Шын. Қандай сағат, қандай сағат көріп тұр? Қандай? Қандай сағат көріп тұрсың? Қара. Қара сағат бола ма, не? Қанша сағат көріп тұрсың? Әдемі. Жауап бермейді. Көрмей тұр, значит. Мұнда қалай ол сағаттар сағат деп тұр? Бір сағат қана көріп тұрған шығар. Бір сағаттан басқа Тоқта, Асылым. Бар? Тоқта. 50 сағат. 50 сағат дейді. 50 сағат, бірақ көре ма? Ол жақта 50 емес. Енді? Бұл жақта үш төртеу ғана болу керек қой. Енді? Енді не істейміз? Қара адам ба, сондай сұраушы еді ғой Тик Токта. Сұрадың ба оны жаңа? Қара адам сенің есіміңді біле ма? Иә. Онымен вообще сөйлеспе, әдемі. Жаман зат әйтпесе. Асылым, тоқта, түсіріп алайық. Асылым да сұрақ қойып жатыр әдеміге. Мама, А? енді не істейміз? Білмеймін ғой мен бұны, сен ғой бастап көрейік деген кеше. Ояту керек мына қызды. Болды ма енді? Бұл ұйықтап қалды ма сонда? Әдемі. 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 Мам, тұрмайды мына қыз. Әдемі. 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 Тұр. Әдемі. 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 Мама, Көзіне жарық түсір, көрейік. Әдемі. Сол өмірде қалып қалған шығар. Көркем, сондай бола ма, не? Осында. Бұл просто ойын ғой, жай ғана. Әдемі. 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 Не істейміз енді? Білмеймін, ұйықтап қалған шығар или. Әдемі. Бірақ көз жабықтап жатыр. Оят. Әдемі. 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 Ән, оянды, оянды, оянды. Тұр, тұр. Әдемі, неге долго ояндың? А, не болды? А? Не ол? Жаным ау, шаштарың қара. Не қылып, не қылып долго ояндың? Сразу оянбай қойдың ғой. Ояндым ғой сразу. Не болды, не көрдің, айтып берші. Дым көрмедім. Дым көрген жоқсың ба? Ұйықтап қалыпсың ба? А? Әдемі, сен маған сөйлеп жаттың ғой. Қызыл есік деп. Давай, мен маған етіп көрейік. Давай. Мам, Ете аласың ба сен? Етейік. Бірінші сұрайық, не болды, не қылды? Әдемі. Мам, жоқ. Неге? Әдемі, айтсашы. Әдемі. Не болып қалған? Не үндемей қалған? Айтсашы, не көрдің, не болды? Дым көрмедім. Онда сен неге бағана красный дверь сондай айттың? Жауап бердің ғой сен сұрақ қойған кезде. Өтіріктеріңізді айтпаңыздар. Үй, сен өзің жауап беріп отырдың ғой, білмейсің ба, не? Нені жауап бердім? Әй, әпке саған сұрақ қойып отырды, сен жауап беріп отырдың ғой, білмейсің ба, не? А? Мама? Қойды ма, не? Иә. Или ол түс көріп, өзімен өзі сөйлесем, сөйлеген шығар. Білмеймін. Әдемі. Әдемі, адам шошытпашы. Айтсай. Ал жарайды, ұйықтап қалдық делік. Ұйықтап қалғанда түс көрдің ба? Енді? Үй, әпкең саған көп сұрақтар қойды ғой. Сағат көрдім дедің. Адам Не көрдім сағат? дедің. Не ол? А, әдемі? Көрген жоқсың ба андай? Жауап бергеніңді білмейсің бе? Неге біз оятқанда сразу тұрмадың? Тұрдым ғой сразу. Сразу тұрған жоқсың. Сені біраз ояттық. Сол жақта бүйтіп. Қара адам соған сұрақ қойып. Сен біреумен сөйлестің бе? Жоқ. Сөйлестің бе? Жарайды, достар, что-то әдемі біртүрлі болып отыр. Біз видеоны осы жерден тоқтатайық, ау. Әпкем етіп көрейік. Әпкені біраздан соң етейік, сен өзің, саған қарап біз қорқып отырмыз. Қазір етейікші, жатшы, әпке. Жарайды, достар, видеоны осы жерден тоқтатайық. Сау болыңыздар. Пока. Бізге лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар.